Қасиетті Рамадан айының аяқталуына да санаулы күндер қалды. Бұл айда әркім хал қадірінше қайырымдылық жасады. Салам алейкум, атын кім болады? Тілек маған. Мектепті жақсы үлкен азамат болады. Астанадағы Хазірет Сұлтан мешітінде 300 балаға мектепке керекті киім кешек, оқу құралдары табысталды. Мектеп формасы мен аяқ киімдер балалардың өлшеміне қарай арнайы тапсырыспен алынды. Әрқайсысына 25-30 мың теңгенің зат үлестірілді. Егіске кәсіпкерлердің шарапаты тиді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының ұйымдастыруымен мұндай қайырымдылық шарасы барлық облыстарда өткізілуде. Ләззат 8 перзенттің анасы, оның төртеуі мектеп жасында, өзі балабақшада медбике, күйеуі жүргізуші болып жұмыс істейді. Айлықтары мардымсыз, бүгін ата-ананың бір жүгі жеңілдеп қалды. Жолдасым жұмаға келді, сол кезде естіп, сол келіп жазылған ек, өздері шақыртып, киіндіріп, біраз ойланып жүрем, мектепке қалай оларды дайындайым, тем более төртеуі барады биыл, тем более бірінші класқа барады, төртінші. Сол ойымдап жүрген. Жоқ, құдай өзі жеткізді ғой. Алла разы болсын осы кісілерге.